Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін сіздерге республикалық пән олимпиадасының аудандық кезеңі өткізіліп жатыр. Қазақ тілі пәнінен олимпиада сіздерге 40 минут уақыт беріледі. Қазір сіздерге тест сұрақтарының парақшасын тапсырамын. Одан кейін жауаптарын тапсырамын. Тест парақшасында сұрағында 30 сұрақ берілген. 30 сұраққа мұқият оқып, түсініп жауап бересіздер. Содан кейін жауап парақшасында ең бірінші мектептің аты жөнін жазасыздар. Одан кейін өздеріңіздің аттарыңызды, фамилияларыңызды және әкелеріңіздің атын, сосын сынып қай пән екенін ашып жазасыздар. 5-ші қайсысы б ма, сосын санаты қазақ тілінде бересіздер. 30 сұраққа мұқият жауап бересіздер, барлығына белгілеп. Бұл жерде А, Б, С, Д, Е деген 5 варианттар берілген. Соның біреуін ғана белгілейсіздер, білесіздер, иә? Жазып болғаннан кейін 40 минуттың ішінде қанша уақытта бітсеңіздер, 2 парақшаны бірге қосып өткізесіздер. Түсінікті ма? Сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ, иә? Фамилиямызды, атымызды, сосын отчествомызды, әкеміздің атын жазамыз.
Aqui não. Süresiniz. Não. Beautiful citizens. Again.
这个有什么意思？